Гүлдер мен кітаптар қазақ прозасындағы ерекше мәнермен жазылған философиялық психологиялық туынды. Дидар Амантайдың бұл еңбегі терең ой мен нәзік сезімді қатар өрбітіп, рухани ізденістің, жалғыздық пен жанның күйзелісін көркем тілмен бейнелейді. Автордың стилі ішкі монолог пен эссеистикалық баяндау арқылы адам санасындағы аласапыран күйді, рух пен материалдық өмір арасында қарама-қайшылықты ашуға бағытталған. Неге оқу керек? Бұл кітап адам болмысына, өмірдің мәніне, өнер мен әдебиеттің адам жанына ықпалына терең бойлауымен құнды. Кітапта бір ерекше назар аударарлық факт басты кейіпкердің кітаптармен сөйлесіп, гүлдерге ерекше символикалық мән беруі. Бұл образдар оқырманды адам мен табиғаттың, руханият пен өркениеттің байланысын қайта пайымдауға итермелейді. Кітапты оқу арқылы оқырман экзистенциалдық ойларға терең бойлайды, қазіргі қоғамдағы жалғыздық, ақпараттық дағдарыс, рухани құлдырау сынды мәселелердің көркем бейнесін көреді. Қазақ әдебиетінің заманауи философиялық бағытымен танысады. Қозғалған тақырыптар мен қазіргі қоғам. Кітаптағы жалғыздық, рухани бос кеңістік, шынайылық пен жалғандықты ажырату тақырыптары бүгінгі қоғамда өзектілігін жоймаған. Әлеуметтік желілерде тәуелділік, шынайы қарым-қатынастың сүйреуі, адамдардың тұтынушылық өмір салтына тәуелділігі, осының бәрі кітаптағы кейіпкерлер бейнесінде көрініс табады. Кейіпкердің әлемге, адамдарға, кітаптарға деген ерекше көзқарасы оқырманды ішкі рухани жаңғыруға шақырады. Бұл тұрғыда кітап өз оқырманына жай ғана көркем мәтін емес, рухани тәжірибе ретінде әсер етеді.